Баршаңызға қайырлы күн достар, сіздермен бірге Арай ПП Food. Бүгін ПП панкейки дайындайтын боламыз. Мен көптеген рецепттерді көрдім, бірақ ішінде ең дәмді шыққан және удачный шыққан осы рецепт. Бізге қажет өнімдер 2 жұмыртқа, қаймақ, бал, күріш ұны, қопсытқыш, ванильді құмшекер және сүт. Ең алдымен ыдысқа 2 жұмыртқаны жарып саламыз. Және венчикпен көпіртеміз. Үстіне бал қосамыз. Және жақсылап тұрып венчикпен араластырамыз. Үстіне ванильный құмшекер қосамыз. Тағы да араластырамыз. Енді үстіне үй температурасындағы қаймақты қосамыз. Және жақсылап тұрып венчикпен араластырамыз. Үстіне күріш ұнын және ұн қопсытқышын қосып араластырамыз. Венчикпен жақсылап тұрып араластырамыз, себебі ішінде қалдықтар қалып қоймас үшін біркелкі болу керек. Қалауларыңыз бойынша үстіне сүт қосуға болады. Біздің құймақ дайын. Қыздырылған табаға жарты шай қасық майды кисточкамен жағамыз. Егер сізде антипригарный таба болса, онда жақпасаңыз болады. Табаға кішкене ғана құймақты құйып, екі жақтан пісіреміз. Құймақтың екінші жағында көпіршіктер шыққан кезде ғана екінші бетіне аударамыз. Бірақ байқаңыздар, екінші жағы күйіп кетпеу керек. Қоңырқай түс болған кезде ғана аударамыз. Диеталық панкейктер өте дәмді болып шықты. Мен панкейктерді шоколадный глазурмен және клубникамен әсемдедім. Столға балмен, қаймақпен және вареньемен қойсаңыз болады. Егер видеоны соңына дейін қарасаңыз, лайк қойып, комментарий жазуды ұмытпаңыз. Менің каналыма тіркеліп қойыңыздар, себебі алдағы уақытта көптеген ПП рецепттер болады.